Елімізді басты ақпараттық арна өз жұмысын жалғастырады. Студияда мен Қасымхан Талғатұлы. Қасым Жомарт Тоқаев Режеп Тайып Ердоғанда президент сайлауының бірінші кезеңінде жеңіске жетуімен құттықтады. Мемлекет басшысы Түркия президентімен телефон арқылы сөйлесіп, парламенттік сайлауда Әділет және Даму партиясы бастаған республикалық альянстың жеткен жетістігін атап өтті. Сондай-ақ елдеріміз арасындағы көп жақты ынтымақтастықты одан әрі тереңдету мәселелерін талқылады. Сонымен қатар мемлекет басшысы қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізді. Жиында экология және су қауіпсіздігі мәселесі сөз болды. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша бұрыннан келе жатқан көптеген өндіріс орны, көмір жағатын электр станциялары мен қазандықтар экологиялық ахуалдың нашарлауына әкеп соқты. Бұл ретте президент үкіметке ұлттық экологиялық стандартты әлемдік деңгейге сәйкестендіру және тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу бойынша бір қатар тапсырма жүктеді. Бұған қоса халықты ауыз сумен қамтамасыз ету және су қорын келешек ұрпаққа сақтау үшін жан-жақты шаралар қабылдау қажеттігін айтып, уәкілетті мемлекеттік органдарға міндет жүктеді. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғыртуды үйлестіру жұмыстарының төмен деңгейде жүргізілгені үшін табиғи монополияларды реттеу комитетінің төрағасына сөгіс жарияланды. Ұлттық экономика министріне де ескерту жасалды. Премьер-министр Әлихан Смайыловтың айтуынша, коммуналдық кәсіпорындар тарифті түзету және жаңғырту процесін бастауға қажетті құжаттар баяу дайындалып жатыр және алдағы жылу беру кезеңінде былтырғыдай төтенше жағдайға жол беруге болмайды. Елдегі тозығы жеткен су, электр және жылу желілерінің 20%-ға азайту көзделіп отыр. Үкімет инвестицияға тариф жобасын әзірледі. Әкімдіктегілер коммуналдық саладағы барлық жоспарланған жұмыстарды жүзеге асыруға және үйлестіруге міндетті. Оны созбалаңға салуға болмайды. Желілер мен станцияларды күрделі жөндеуден өткізу жұмыстарын жедел бастау маңызды. Ол ең басты міндетіміз болып отыр. Орал қаласында гидравликалық сынақ кезінде жылу құбырларының жарылуына байланысты төтенше жағдай жарияланды. Зашаған кенті Мөңкеұлы ауданындағы жылу желісі әбден ескірген. Әсіресе нөмірі 3-ші бу қазандығынан шығатын темір құбырлар тозып тұр. Салдарынан 4000-дай тұрғыны бар 18 көп қабатты үйді ыстық сумен жылумен қамту кезінде қиындықтар болды. Енді жалпы ұзындығы 2500 метр құбыр жаңартылады. Алдын ала есептеулер бойынша бұл жұмыстар 500 миллион теңге қаражат қажет. Төтенше жағдай жарияланған себебіміз қажетті сомманы төтенше жағдайлар резервінен бөлу және жөндеу жүргізетін мердігерді тендерсіз жедел анықтау дейді шаһар басшылығы. Сондай-ақ ауданда жаңадан арықтар салынды. Себебі бұрынғы жылу құбырларының 10 жыл болмай шіріп кетуіне осы дренаждық жүйедегі қателіктер себеп болған. Шұғыл түрде аварияны алдын алу жұмыстарын бастамасақ, келесі қыс кезеңіне біз жаңағы 18 көпқабатты тұрғын үй дайын болмау қаупі бар. Жақын арада осы жұмыстарды атқаратын мердігер компания анықтауымыз қажет. Енді мердігер сатып алу заңдарына сәйкес төтенше жағдай жарияланған жағдайда келісімшарт бір көзден жасалады. Сол себепті біз мердігерді анықтаудамыз. Қазақстанда атом электр станциясын салу үшін шамамен 12 миллиард доллар қажет болуы мүмкін. Мұны энергетика министрлігінің өкілдері хабарлады. Нақты сомасы әлі белгісіз, сарапшылар бүгін ауқымды жобаны іске асыру жайын талқылады. Бұған дейін кешен Алматы облысындағы үлкен кентінде орналасатыны айтылған атом технологияларын жеткізушілердің тізімінде Қытай, Ресей, Франция және Оңтүстік Корея бар. Энергетиктердің айтуынша, Қазақстанда қуатқа сұраныс жыл сайын жарты гигаваттқа артып жатыр. Ал атом электр станциясы 10 жылдан кейін елдегі жалпы тұтынылатын энергияның 12%-ын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы 2060 жылға қарай көміртегі бейтараптығына көшуді тапсырған. Әзірге елдегі қуаттың 70% көмірден өндіріледі. Қазір болжамды электр балансына сәйкес, біз қуаты 2,8 гигаватқа дейінгі 2 атом электр станциясын жоспарлап отырмыз. Әрине, болашақта атом энергетикасын дамытуды да қарастыруға болады. Мысалы, қазір әлемде шағын модульдік реакторлар қолданылады. Біз де осы мәселелерді зерттейміз.
Санитарный защитный зон, это можно ограничиться площадкой. Санитарлык коргоо аймагын алаң менен чектеуге болот. Олар эң каупсуз апат 10 миллион жылда бир рет болуу мүмкүн. Энергия тапшылыгынан атом электр станциясына кажеттилик туундат. Казакстанда тутунуу көлөмүнүн эң жогору деңгээли 1 гигаватка жетет. Ягъни энергия тапшылыгы азырдын өзүндө бар. Облыс орталыгы маңындагы Павлодар ауылында асфальт калдыктары жиналган койма табылды. Калдыкты ауыл шетине 5 жылдан бери төгүп келген. Экологтордун айтуунча, курамында битум коспасы бар материалдарды сактоодун талабы өрөскөл бузулган. Буган ауыл тургундары алаңдап отур. Үткени күн ысыганда ериген асфальтка ит, мысык пен мал жии батып калат экен. Тау болып үйілген топыраққа ауыл адамдары әубаста күмәнмен қараған. Өйткені жол құрылысынан қалған қалдықтар елді мекенге жақын орналасыпты. Күн күрт ысығанда битум еріп, ойық шұңқырлар пайда болған. Тут были горы битума. Бұл жерде еріп жатқан битум еріп, көлшіктер пайда болды. Сұйық асфальтқа үй жануарлары батып жатыр. Арасында иттер де, қойлар да болды. Күн қаттасып кеткенде битум ағады. 50 метр жерде тұрғын үйлер тұр. Балалар ойнайды. Жол қалдықтары бұл жерге бірнеше жылдан бері төгіледі. Бүгінгі таңда жүздеген тонна қалдық үйіліп жатыр. Соңғы оқиға болмаса, мәселе жабулы күйінде қалар ма еді. Мына кадрларды ауыл тұрғындары түсіріп алған. Олар битум толы шұңқырға батып кеткен итті алып шықты. Она плачет. Конечно. Біз болған жағдайды ауыл әкіміне баяндап бердік. Ол құрылыс қалдықтары Павлодар жолдары деген фирмаға тиесілі деді. 5 жыл бойы ауылға тасып жатыр, алып кетеді, керек еліп тастайды, осылай жалғасуда. Әлеуметтік желіде тараған бейне жазба экологтардың назарын ілінді. Қазір олар қауіпті аймақты зерттеу үстінде. Ал жауапты мекеме жылдар бойы қордаланған ескі асфальтты техникаға тиеп әкетіп жатыр. Мы назначили проверку в отношении. Біз кәсіпорынға қатысты жоспардан тыс тексеру жүргіземіз. Нәтижесі бойынша тиісті шара қолданамыз. Табиғатты пайдаланушылардың қолында шикізатты жинауға рұқсат құжаттары жоқ. Жер телімін белгілі бір мақсатта пайдалану құқығы болуы керек. Жол құрылысымен айналысатын кәсіпорынға қатысты тексеру басталды. Олар енді қауіпті қалдықтарды ауыл ішінен алып кетуі тиіс. Бұл іспен табиғатты қорғау прокуратурасы айналысады. Құзыретті орган жөнсіздікке жол бергендерді анықтайды. Қырлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодар. Маңғыстау облысында туристер баратын торыш алқабынан тас ұрлау дерегі тыйылар емес. Жүк көлігімен кезекті ұрлыққа барғандардың әрекеті әлеуметтік желіде тарады. Арнайы техниканы полицейлер іздеп тапты. Алайда тек ескерту жасап жібере салған. Себебі Маңғыстау ауданында жер бедері деп аталатын мекен мемлекет қорғауына жатпайды. Кезінде Теттис мұхитының табаны болған табиғи орынның Орталық Азияда баламасы жоқ. Мұнда диаметрі 4 метрге дейін баратын шар пішіндес алып тастар кездеседі. Оны көбіне бизнес нысандары мен қонақ үйлердің алдын безендіру үшін пайдаланады. Полиция қызметкерлері мен жүргізушінің жеке басы анықталды. Құқық бұзушылармен профилактикалық әңгіме жүргізілді. Тастар қайтадан орнына қайтарылатын болады. Суицид, зорлық, зомбылық құрбандары мен басқа да қылмыс салдары туралы ақпарат жариялаған кезде тілшілер қауымы медиа этиканы сақтауы қажет. Мәселен, балалардың фото суретін немесе қайтыс болғандардың соңғы хаты мен видеосын рұқсатсыз жариялауға болмайды. Журналист қандай да бір деректі адамның өзіне немесе туысынан рұқсат алмайынша құпия ұстау керек. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі құқық қорғау органдары сондай-ақ қоғам белсенділері мен ақпарат саласының өкілдері бүгін осы тақырып төңірегінде әңгімелесті. Дөңгелек үстел барысында отбасы құндылығын сақтауға көмектесетін арнайы басқарма құру идеясы да айтылды. Қазір елде отбасыларды қолдауға арналған 75 орталық бар, бірақ бұл аз дейді мамандар. Отбасыларға жүйелі мен кешенді түрде көмек көрсететін бұын, яғни басқарма жоқ. Былтыр біз министрлікпен бірге бірлесіп 38 орталықты аштық. Бірақта бұл да жеткіліксіз. Тың ақпарат жариялаушы блогер немесе журналист бірінші кезекте зардап шегуші адамның немесе қорлық көрген баланың құқығын ойлау керек. Ешқай тарапқа ескертпе жарияланған жаңалық салдары зардап шегушінің өзіне, туысына және баланың ата-анасына ауыр тиюі мүмкін.
Елімізде 6 миллион 300 мыңдай отбасы бар. Бүгін әлем халқымен бірге қазақстандықтар да отбасылық құндылықтарды дәріптеп жатыр. Елордада ұрпақтар сабақтастығы республикалық ата-аналар форумы өтті. Елдің әр түкпірінен жиналған меймандар ұлт болашағына өзек болар жайттарды сарапқа салды. Ұрпақтар сабақтастығы республикалық ата-аналар форумының халықаралық отбасы күнімен тұспа-тұс келуі бекер емес. Шарада сөз алған президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева заман ағымына ілесем деп, негізгі құндылықтарды ұмытуға болмайтынын еске салды. Ол мықты мемлекеттің тірегі қуатты отбасы деді. Ата-ана ретінде ұрпақ тәрбиесі баршамыз үшін маңызды. Бұл бағыттағы мақсатымыз да мүдеміз бір. Отбасы ұғымы біздің халқымыз үшін ежелден қастерлі түсінік. Бұл құндылықтың маңызы қазірде азайған жоқ. Мықты мемлекет болу үшін қоғамда қуатты отбасы көп болу керек. Сондықтан отбасы құндылықтары тақырбы мемлекет басшысының да үнемі назарында екенін білесіздер. Президентіміз бұл мәселеге ерекше мән беріп, тұлға тәрбиесіндегі толық адам тұжырымын айтып келеді. Баланы әлеуметтік желі тәрбиелеп жатыр. Көпшілік арасында осындай пікір қалыптасқаны рас. Сол себепті 13 жасқа дейінгі балалардың TikTok-ты пайдалануына шектеу қою ұсынылған. Қазақстандық ата-аналардың басты мәселелерінің бірі балаларының гаджеттерге, әлеуметтік желілерге және интернетке 72% тәуелділігі болып отыр. Бұл алаңдаушылық орынды. Көп жағдайда біздің балаларымызды үйде және сыртта сол гаджеттермен, мынау телефонның тәрбиелеп жатқаны белгілі. Бұл мәселенің екі себебі бар. Біріншіден, ата-аналар балалардың тәуелділікпен қалай күресуге болатынын біле бермейді. Сондай-ақ екінші мәселелер балалар тұтынатын мазмұнның сапасы мен сипатына байланысты. Отбасындағы бала тәрбиесіне әке-шеше, ата-әженің араласуы орынды. Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы аналар кеңесінің төрағасы Назипа Шанаи осылай деді. Ол форум қатысушыларына әкеме хат, анаммен бірге оқыған кітап, әжемнің ертегісі сынды жобалардың нәтижесімен бөлісті. Саналы қоғам құру үшін біз негізгі үш тұғырды ұмытпауымыз керек. Ол мәдениетті, тарихты және тілді. Мәдениет деген ұғымда көбінше адамдар мәдениет пен өнерді шатастырып жатады. Ал мәдениет дегеніміз бұл біздің салтымыз, дәстүріміз, құқымыз соның ішіне кіреді. Денсаулық сақтау вице-министрі Вячеслав Дудниктің сөзінше 8-9 жастағы балалардың 19%-ында артық салмақ бар, 6%-ына семіздік диагнозы қойылған. Өкінішке қарай өремдердің дені аз қозғалады, пайдасыз асты талғажау етеді. Бұл мәселе ата-аналарды да алаңдатады. Ұлттың болашағы біздің ұрпағымыз. Осы ұрпақтың дұрыс тамақтануы, денсаулығының мықты болуы тікелей оның тамақтануына байланысты. Және де осы дұрыс тамақтануына ата-аналардың көңіл бөлгенін қалайтын едік. Себебі осы дұрыс тамақтанбаудың салдарынан балалардың арасында кішкентай күннен бастап көптеген аурулар кездесу жатыр. Айтулы шарада көпшілікке мемлекет басшысының ақ тілегі жолданды. Қасым Жомарт Тоқаев отбасы құндылықтарын сақтауға және дәріптеуге ата-ана қауымының зор үлес қосатынын айтты. Осы орайда елде республикалық ата-аналар кеңесін құруға шешім қабылданды. Мерей Мұратханқызы, Серік Қоңырбаев, Хабар 24. Бокстан Ташкентте өткен әлем чемпионатының жеңімпаздары елге оралды. Спортшылар мен жаттықтырушылар Астанаға екі рейспен келді. Оларды күтіп алуға келген жанкүйерлердің де қарасы қалың. Әлемдік додада топ жарған чемпиондарымыз Санжар Тәшкенбай, Махмұт Сабырхан, Асланбек Шымбергенов, Нұрбек Оралбай және күміс жүлдегері Дулат Бекбаев жұртшылықтың қошеметіне бөленді. Батырларымызды әріптесім Бекзат Аманов арнайы барып қарсы алды. Қазақ болып тумағанда не терем, бүгін Елорда әуежайында ең көп шырқалғанын осы болды. Патриоттық өлеңмен көк туға толған терминалшы зуғызу. Себебі бокстан әлем чемпиондары елге оралды.�
Әлем чемпионатына ұзын ырғасы 600-ден аса спортшы жиналған. Дүбірлі додаға Қазақстан 13 батырын қосты. Шаш алаңның ішінде кей кездесу қиян кескі ұрысқа айналды. Нәтижесінде отандастарымыз 4 алтын 1 күміспен қоржынды майлады. Бұл соңғы 10 жылда болмаған жетістік. Жалпы медальдық есепте еліміз 2-ші орында тұр. Күнтізбесі жылдық. Соны дұрыс істеу керек. Дұрыс оқу жаттығу жиындары болу керек. Не үшін, қай жерде соны білу керек. Ал енді одан бөлек ғылыми топ болған біздің қазір соны қайттан жандандырдық. Жеңімпаздарды күтіп алуға спортшылардың бауырлары мен ата-аналары да келді. Туған баласын биік тұғырдан көру кез келген адамның арманы. Сол үшін де әуежайға келгендер шынайы эмоциясы мен риясыз көңілін жасыра алмады. Көзден жас шықты, көңілдері бір марқайып қалды. Тамаша көңілмен шықты. Боксын өз жанкүйерімін, өте боксын қызған мені. Кішкентайымнан міне баламыз әйтеуір құдайға шүкір. Қазақ елінің жігіті осындай болып жүре берсін әрдайым. Бәрі 4 алтын дегенде жүрегім жарылып жылап, телевизорды сындырып алып қойып, айқайлап қалдым. Чемпионат отбасымызбен көреміз, бірақ именно мен көрмеймін, басқа бөлмеде дұға жасап отырамын. Бұл бастан бастап көрмеймін өзім. Енді менің жүрегім шыдамайды енді балам болғаннан кейін. Бұл бәсеке жанкүйерлердің де дәрежесін асқақтатты деуге болады. Олар үйде де түзде де спортшыларын қолдауға дайын екенін дәлелдеді. Ташкенттегі аренаны толтырып, әр кездесу сайын отандастарымыздың рухын қайраған аздай. Әнұран бел ортасынан үзілгенде оны жалғап әкеткен халықтың әрекеті желіде қызу талқыланып жатыр. Дүбірлі дода өз жерімізде болып жатқандай сезімде болдық дейді спортшылар. Жанкүйерлердің қолдары өте қатты болды осы жолы. Ташкентте бір өзіміздің жерінде болғандай болдық. Қазақстаннан не деген бүкіл қаладан мыңдаған адамдар келді ғой. Жарты стадионнан көбі біздің қазақтар болды. Өте әсерде болды. Әнін айтқан кезде, әнін тоқталып қалған кезде, қалған жалғасып қазақтар сондай әсерлігі сәттері өте көп болды. Ташкентте тік тұрғызған жанкүйерлер елорда әуежайынан да жай қайтпады. Боксшыларға арнау айтылды, абыройын тағы бір мәрте асқақтатты. Алда Азия ойындары мен олимпиада келе жатыр. Боксер қауымның осы сайыстарда да спортшыларымыз жеңіс тұғырынан көрінсе деген тілегі бар. Енді қазақтың жігіттері бұндай жетістікке тағы да асып өнер көрсетті деп ойлаймын. Негізі бұндай қазақтың балалары көп, бұдан да жақсы нәтиже күтеміз. Барлық жақсы деңгейде өнер көрсетті. Үлкен жетістік деп ойлаймын. Осы үлкен осыдан енді біздің спортшыларымыз тек қана боксшылар емес, біздің спортшыларымыз да осы тұғырдан төмен түспей үлкен жетістікке жетеді деп ойлаймын. Осы планканы ұстап қалса, алдағы енді бір жылдай қалды ғой олимпиадаға. Соған үлкен үмітпен келеді деп ойлаймын өзіміз. Маған ең ұнаған Қазақстанның әнұраны бітіп қалған заматта жанкүйерлердің бәрі қосылып өлең айтты ғой, жаңағы әнұранымызды айтты ғой. Сол момент ұнады. Бәріміз үйде тұрып өзіміз қосылып айттық әнұранды бала шағамызбен. Әлем чемпионатынан алтын алған спортшылар АИБ-дан 200 мың доллар сыйақы иеленеді. Оған қоса федерация президенті Кеңес Рақышев өз атынан 100 мың доллар табыстайды. Мемлекет тарапынан 15 мың доллар ынталандыру сыйлығы қоса беріледі. Бекзат Аманов, Рыстанбек Оспанов, Хабар 24. Алматы облысында Қазқұтқару 2023 халықаралық оқу жаттығу басталды. Оған Қырғызстан, Тәжікстан, Өзбекстан мен еліміздің төтенше жағдай саласының қызметкерлері қатысып жатыр. Екі күн бойы өтетін шара барысында алғаш рет еріктілердің республикалық форумы өтеді. Халықаралық азаматтық қорғаныс ұйымының қолдауымен ұшқышсыз басқарылатын авиацияны қолдануды үйрететін шеберлік дәрістер мен жарыстар өткізіледі. Сондай-ақ кинолог мамандар өзара тәжірибе алмасады. Жалпы оқу жаттығуға 500 адам қатысып, 100-ге жуық арнайы техника жұмылдырылды. Турцияда болған біздің кинологический расчеттарымыз, олар өздерінің алған опытын, білімін бәрін осындағы біздің Қазақстан еліміздегі құтқарушыларға жеткізіп, көрсетіп, қандай проблемалар болды, олар қалай шешілді, одан кейін ары қарай өсіру үшін біздің кинолог расчеттарды осы іс-шаралар жүргізіп жатыр. Ал Алматыда балаларға арналған тегін үйірмелер сайтына тіркелу уақытша тоқтатылды. Екі апта бұрын ашылған damubala.kz сайтындағы рұқсат етілген 65 мың орын толып кеткен. Жолдамалардың 30 мыңы спорттық секцияларға, 35 мыңнан астамы шығармашылық үйірмелерге үлестірілген. Ол үшін қала бюджетінен 16 миллиард теңге бөлінді. Бірақ аталған сайтқа екі апта бойы кіре алмай, балаларын тіркей алмай қалғандар көп. Олар бүгін сайт авторлары және жергілікті билік
билік өкілдерімен кездесіп, тегін үйірмелердің санын арттыруды сұрады. Әсіресе қалаға жаңа қосылған аудандарда тегін үйірмелер мен спорттық секциялар жеткіліксіз. 16 milyar akça bölük deydim. Almaty'nın büdjeti üçün bul öte az. Bizim Almaty qalasının halkın başka regionlarmen salıştıruğa bolmaydı. En köp 3 milyonğa jo halk turadı bizde. Äsiresi mina Nawruzbay, Alatau avdandar, keyin qosulğan avdandarda müldem öner mektebi, sport mektebi, qol öner mektebi müldem joq. A ol ballardı qalanın ortasına tasuğa atanan hiç qanday mümkinligi joq. Например, по программе, если ребенок не посещает. Қазір үйірмеге жолдама алған балалар сабаққа тұрақты қатыспаса, ата-аналары табельге уақытында қол қоймайтын болса, оның жолдамасы мұрағатқа жіберіліп, қаражат кері қайтарылады. Алдағы уақытта босаған орындар болса, кезекке тұрған балалар қабылданады. Жетісай қаласындағы 40 жылдан бері жөндеу көрмеген орталық саябақ жаңғыртылатын болды. Бірнеше жылдан бері шөп басып, қараусыз қалған еді. Енді жөндеу жұмыстары басталды. Демалыс орнындағы құрылыс жұмыстары қашан аяқталады? Ел игілігіне пайдалануға қашан беріледі? Тілшіміз Жандос Жұмабек анықтап көрді. Жетісайлық бір ғаным мен Ақбота 9-шы сыныпта оқиды. Құрбылар орталық саябаққа серуендеуге келген. Алайда аяқ созып отыратын бірде бір орындық жоқ екенін айтады. Аяқ жолдың барлығын шөп басып қараусыз қалғанын алаңдайды. Немере бағып үйде отырған зейнеткерлер де жөндеу жұмыстары тезірек аяқталып, саябақ іске қосылса деген тілектерін жеткізді. Көбіне жағдай жасамаған еді. Осы жерде жүруге де ыңғайсыз еді. Ойын-сауық орталықтары салынайын деп жатыр, деп күтіп отырық. Енді осы жылдың соңына дейін осы салынып бітсе, біз осы жерге келіп демалсақ, отыруға ыңғайлы жерлер ашылса деп ойлаймын. Тозған енді соны жөндеп отырғанын көріп қуанып отырмыз. Енді соны балдарымыз, немерелеріміз ойнаса келіп, осы қалада тұрамыз ғой енді. Ішін жақсылап жақсыса бізге де балаларға ыңғайлы болар еді. Зейнеткерміз ғой. Тынығып, немерелермен бір айланып кетер едік. Мұнда өткен жылы 140 орындық спорт кешенінің құрылысы басталған болатын. Алайда қаржы толық бөлінбегендіктен жұмыс тоқтап қалған еді. Жалпы жоба құны 875 миллион теңге. Тиісті қаржы биыл қаралып, құрылыс қайта жанданған. Өткен жылы бұл берілгенде аз ғана сума беріліп, фундаментін жастары ғана неғыған, былтырға қаралған еді. Оның бәрін игеріп, енді биыл мұны көргенімдеріңізде қайтадан жа құрылыс несі қарқыны қайтадан алып, финансирование бөлінгеннен жүргізіліп жатыр. Биылғы жылы сентябрьде бітеміз деген ойымыз бар. Саябақтың жалпы аумағы 17 гектар. 2020 жылы қайта жаңғырту үшін жобалық сметалық құжаттар әзірленген. Жобалық құны 1 миллиард 100 миллион теңге. Мамандар құрылыс алаңының өзгеруіне байланысты жобаға түзетулер енгізілгенін айтады. Әйтсе де негізгі жұмыстар енді басталады. Жоба бойынша парктің жаяу жүргінші жолының жабыны түгелімен ауыстырылады. Жарықтан жүйесі түгелімен жаңартылады. Заман талабына сай орындықтар, скамейка орнына, бесектілер орнатылатын болады. Және 50 мың шаршы метр жерді көгалдандыру жоспарлануда. Одан бөлек 9 мың шаршы метр жерге құрылыс жұмыстары жүргізіледі, спорт алаңына салынатын болады, және бассейн және фонтан құрылыстары жүргізілетін болады. Талай жылдан бері қараусыз қалған саябақтың қайта түлейтін күні алыс емес дейді жауаптылар. Ал тұрғындар бөлінген қаржы талан-таражыға түспей, тиімді игерілсе деген тілегін жеткізді. Жаңғырту жұмыстары жүріп жатқан демалыс орнының құрылысы қараша айында аяқталып, пайдалануға беріледі деп күтілуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, Хабар 24, Түркістан облысы. Жалғастырамыз. Алматыда мүмкіндігі шектеулі жандар балаларға компьютерлік бағдарламалауды үйрететін ойын жинақтарын шығаруда. Инклюзивті шеберхананың жұмысшылары бағдаршамнан бастап смарт үйдің ағаш макеттеріне дейін жасайды. Бұл өнімдерді Алматыдағы бірнеше мектептің оқушылары қолданып бағдарламалауды бастапқы кезеңдерін меңгеруде. Мобильді қосымшадағы электронды нұсқаулық арқылы 8 бен 17 жас аралығындағы жеткіншектер өз бетінше құрылғы құрастыра алады. Әлеуметтік жоба арқылы балаларды үйретіп, әрі мүгедектігі бар жандарды жұмыспен қамтып отырмыз дейді жоба жетекшілері. Қазір мұнда 4 ерекше қажеттілігі бар азамат еңбек етуде. Олар жасаған ағаш макеттерді Түркия және Біріккен Араб әмірліктеріне шығару жоспарда бар. Айта кету керек, инклюзивті шеберхана жұмысшылары 2019 жылдан бері сөйлеуі кешеуілдеген балаларды дамытуға арналған ойыншықтар шығарып келеді. Оларды қолданған 10 мыңға жуық бүлдіршінің басым көпшілігі қатарластарымен бірге мектепте білім алып жүр. График, как и у всех,
Biz barlık kizmetkerlerde resmi türde jumısqa ornalastırıp, əlumettik tölümder, eğnbek aqı tölemiz sondayaq, satudan tüsetin procent de bar. Her bir satılgan jinaqtan üstemakı qosıladı. Qalalıq eğnbekpen qamtu basqarmasımen tığız baylanıstamız. Joldama men kelgen erekşe qajettilegi bar azamattarmen əngimelesip, talapqa say bolsa jumısqa qabıldaymız. Халықаралық отбасы күніне орай Түркістан қаласында жас отбасылар арасында махаббат эстафетасы облыстық байқау өтті. Оған іріктеу кезеңінен өткен үздік отбасылар қатысты. Сөйтіп спорттың бірнеше түрінен сынға түсті. Сайыс ережесі бойынша жарысқа қатысушы ерлі-зайыптылардың жасы 35-тен балалардікі 14-тен аспауы тиіс. Бірі біріне деген сыйластық пен еңбекқорлық және адамгершілік қасиеттерімен дараланған жанұялар үлгілі отбасы көрермен көзайымы аталым бойынша марапатталды. Жеңімпаз командаларға бағалы сыйлықтар табыс етілді. Өзім мен дене шынықтыру пәні мұғалімімін, жұбайым ағылшын пәні мұғалімі. Мына балдарым шахмат пен айналысады, мына баскетбол ойнайды. Бәріміз спортпен шұғылданамыз. 4-ші кезең қиын болды. Қап пен секіру, боулинг. Сол тур сәл кішкене қиындау болды. Басқасы жақсы. Ойымызда болған жоқ шынына керек. Әйтеуір қатысып кетсек, соның өзі біз не деп ойлады. Жақсы. Жеңіске жеттік. Жоғары деңгейде ұйымдастырылған команда өте күшті. Мінекей қадірлі көрермен, арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Басты ақпараттарына әр шаңырақтың төрінде қосылу болсын. Аман сау болыңыздар.